Сәлеметсіздер ме, балалар? Бүгін қазақ әдебиеті пәні. Бөлім атауы тәрбиенің қайнар бұлағы. Тақырып Дулат Бабатайұлының «О ақтан жас өлеңі». Бүгін сабақта меңгеретіндеріңіз. Шығармадағы тілдік бейнелеу, суреттеу құралдарының теңеу, епитет, ауыспалы мағынадағы сөздер, қайталау, өлең құрылысы мағынасын анықтау. Олай болатын болса, сабақ тақырыбын болжайық. Ойланып отырған бала, баланың болмысы, кейпі, түр тұлғасына назар аударыңыздар. Бірінші суретте қалай берілген? Ал екінші суретте 19-шы ғасыр әдебиеті. Үшінші суретте қай заманда жазылған жазу үлгісі? Қылқалам және жазу. Болжап көрейік. Олай болатын болса, Дулат Бабатайұлының жыршы жыраудың «О ақтан жас, ақтан жас» аяғыны арна өлеңі. Замана туралы терең толғаған ойшыл, халқымыздың маңдайына біткен санаулы ұлы ақындарының бірі Дулат Бабатайұлы. Бұрынғы Семей облысы, Аягөз ауданының Қызыл жолда деген ата мекенінде 1802 жылы туған. Жаздық мекені Ақжайлау, Сандықтас. 1871 жылы ата мекенінде қайтыс болған. Азаттық жырының ақтаңгері, Дулаттың өрлеңдері, ауызша тараумен қатар 1880 жылы Қазан қаласында өсиетнама деген атпен кітап болып шықты. Бұнда ақынның замана туралы толғаулары енгізілген. Ол патшалық Ресейдің қазақ өлкесін күшпен отарлау кезеңін, одан туған зобалаңдарды өз көзімен көріп, соған барынша наразылық білдірген елбасы адамдарының бірі. Отарлау саясатының қазақ елін талан-таражға салу, халықтың дербестігін бір жола жойып, тәуелділікке айналдыру әрекетіне қарсы шыққан, халықты күреске шақырған күрескер ақын. Өлең жолдарында кездесетін сөздік қоржынға назар аударайық. Бежін ер, Қытай шеберлері жасаған ердің түрі. Манат, бағалы, мата. Тегеріш, киіз үйді сәндеу үшін қолданылатын бұйым атауы. Керсен, көне заманда қолданылатын ыдыс түрі. Бірінші тапсырма, өлеңді толық оқып, үш қадам әдісі арқылы сұрақтарға жауап беріңіз. Бірінші қадам, өлең тақырыбын анықта. Екінші қадам, өлең жолдарында көтерілген мәселе, яғни негізгі идеясына тоқталасыз. Үшінші қадам, автордың өлең жолдарында жетер мекенсің, өтер мекенсің деп сұрақ қойып аяқтауынан нені байқайсыздар? Бағалау критерийі. Өлеңді оқып, сұрақтарға жауап береді. Дескриптор – өлеңнің тақырыбын, идеясын табады. Автордың ойын түсініп, ажыратады. О, ақтан жас өлеңінен мұқият тыңдайық. О, ақтан жас, сен де жетер мекенсің. Жетімдіктің белінен асып өтер мекенсің. Жарық сәуле көре алмай, ел шаңына ер алмай. Сол ойы кетер мекенсің. Жапанға біткен жапырақ, жамылсаң тоңар мекенсің. Жазғы шыққан білдірген, сұғынсаң тояр мекенсің. Бадана көз тоғыз тор, сауыт кер мекенсің. Білтеліні тұтатып, түтінін үзбей оғатып, жау қашырар мекенсің. Тұлпар атты жаратып, құйрық жалын таратып, Бежін ерді ерлетіп, жорыққа жорытып, терлетіп, сырты қырлы жүз алмас, салғандағы жоғалмас, сапы аснар мекенсің. Босағасын борлатқан, керегесін торлатқан, тегеріші манаттан, жібектен ызып бау таққан, үйге кірер мекенсің. Тең тұң құрбымен теңеліп, шаруа жиып кенеліп, бала сүйіп, мал жиып, Керсеніңе бал құйып,
өмірде сүрер мекенсің. Жетімдіктен өтерсің, шаң бермей әлі кетерсің. Қажыма ақтан қажыма, жетерсің әлі жетерсің. Оқушылар, риторикалық сұраулы сөйлем, яғни сезімді әсерлі етіп көрсететін ақын өлеңдерінен байқаймыз. Яғни о ақтан жас, ақтан жас, сенде жетер мекенсің, сол бойы кетер мекенсің деп, ақын бізге сұраулы сөйлемдер арқылы, яғни ой тастап отыр. Оқушылар, сіздерге 2 минут уақыт беріледі. Бірінші тапсырманың жауабын сәйкестендіріп көрейік. Бірінші үш қадамы арқылы әдіс бойынша, бірінші қадам бойынша өлең тақырыбын анықта. Ақтан сияқты ер жігіттің болуын армандаған ақынның ақ батасы. Екінші қадам өлең жолдарында көтерілген мәселе. Яғни жауап жетім бала ақтанның өміріне деген аяушылық сезімі және болашағына сенім артуы. Үшінші қадам автордың өлең жолдарындағы жетер мекенсің, өтер мекенсің деп сұрақ қойып, аяқтауынан нені байқайсыздар? Жауап дулат жырауды баланың болашағы көбірек толғандырады. Ол осы ақтан баланың бойынан ел тілегін арқалаған ерді, батырды көргісі келеді. Ақын ақтан бала ер жетіп, бадана көз, тоғыз тор сауыт киіп, қашан ғана жауды қуар екен деп армандайды. Екінші тапсырмаға назар аударайық. Өлеңді оқып, көркемдегіш құралдарды тауып, кестені толтырыңыз. Өлеңде кездесетін сөздер және көркемдегіш құралдар. Бағалау критерийі. Шығармадағы тілдік бейнелеу, суреттеу құралдарының мағынасын анықтайды. Дескриптор көркемдегіш құралдарды табады. Оқушылар, сіздерге 2 минут уақыт беріледі. Екінші тапсырманың жауабын сәйкестендіріп көрейік. Өлеңде кездесетін сөздер жетімдіктің белі, кедейлік белі, ел шаңы. Көркемдегіш құрал метонимия. Сырты қырлы, жүзі алмас метафора. Бежін ер, тұлпар атты, жарық сәуле, жапанға біткен жапырақ, жазғы шыққан бүлдірген, бадана көз тоғыз тор. Епитет. Жарық сәуле көре алмай, ел шаңына ер алмай. Көркемдегіш құрал эпифора. Қажыма ақтан қажыма, жетерсің әлі жетерсің. Көркемдегіш құрал қайталау, соның ішінде жай қайталау. Кері байланыс төрт сөйлем әдісі арқылы осы тапсырманы орындай. Яғни сабақты қорытындылай. Өлеңнен алған әсеріңізді сипаттап, төрт сөйлем арқылы пікіріңізді айтыңыз. Пікір. Шығарманың сізге қалай әсер еткені туралы бір ой айтыңыз. Дәлелде өлеңнен бір мысал келтіріңіз. Мысал бір сұрақ қойыңыз. Қорытынды сол сұраққа жауап беріңіз. Үйге тапсырма. Ақынның асыл мұраты тақырыбында ой толғау жазыңыз. Балалар, сабақ аяқталды. Сау болыңыздар. Бүгінгі сіздерге ұсынылған сабақ шеберлік сыныбым Дулат Бабатайұлының «О ақтан жас, ақтан жас» өлеңі. Сабақтың жаңашылдығы оқушыға алдын ала тақырыпты болжау арқылы жұмыс жасату. Тиімділігі өлеңнің мәтінімен танысқаннан кейін жаңа тақырыпқа өздігінен жұмыс жасауға қол жеткізеді. Оқушыларда оқылым, тыңдалым, жазылым дағдысы жүзеге асырылады. Ақын өлеңіндегі сөз айшықтарын айқындау, баланың сөз қорын молайту, сөз айшықтарын таны білу, іздеу, әдеби теориялық ұғымдарды таба білу. Қолданылған тәсілдер оңайдан күрделіге қарай жүру мақсатымыз шығармашылыққа жетелеу, оқушылардың білім көкжиегін кеңейту. Интербелсенді әдістерді қолдандым. Бұндағы үш қадам әдісі, төрт сөйлем, сөздік әдісі, болжау әдісі, сәйкестендіру әдісі. Тиімділігі дәстүрлі немесе қазіргі қашықтан өткізу барысындағы бейне баян арқылы сапалы білім беруге мүмкіндік туғызу, яғни қол жеткізу.